Қайырлы күн, Нұртілек ағай. Бата дегеніміз не? Қайырлы күн. Бата дегеніміз тілек қой. Бата деген тілек бізде ата бабадан келе жатқан дәстүр ол. Жастарға бата беру, тілек айту. Батаменен жаңағы ел көгереді, жаңбырменен жер көгереді дейді. Бұл ата дәстүрден салттан келе жатқан дүние. Бата дегеніміз тілек. Жол. Рахмет. Енді келесі сауалымызға жауап берсеңіз, батаның қандай түрлері бар? Батаның түрі көп. Дастархан бата дейміз. Жорыққа шыққанда бата береді. Жаңағы нәресте дүниеге келгенде бата береді. Батаның түрі көп қой. Мен білетін баталар сол. Рахмет. Назирбек ағай, сіз дастарханда бата бересіз бе? Иә, беремін. Күнде тамақ ас ішеміз, ас ішіп болғаннан кейін бата беремін. Ол батаны айтып бере аласыз ба? Айтып берейін. Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын, дастарханымыздың байлығын берсін, деніміздің саулығын берсін, бала шағаның амандығын берсін. Әумин, Аллаху акбар. Рахмет. Мұрат ағай, бізге бата бересіз бе? Берейін. Аллаумен, Мадинада Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Пірбеке, дәуелі Құдай қолдасын, аруақтарын оңдасын, бақыт пен дәулет, бас пен мал басыңа мәңгі орнасын. Төрт құбылаң сенің сай болсын, саған қасты ойлаған ғұмырында оңбасын. Ақылды бол, арлы бол, бақытты бол, малды бол, қатарыңның алды бол. Денсаулықтарың мықты болсын, тұрмыстарың келісті болсын, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Бақыттың базарында болыңдар, Алланың назарында болыңдар. Әумин. Рахмет. Нараділ, сен бата білесің бе? Иә. Онда бізге оны айтып берші. Жарау қасаң, Құдайым, тарттырмасын уайым, Мұхаммедтің ақ жолын берсін, Хазірет Әлінің білімін берсін, Әбу Бәкірдің әділдігін берсін, Хазірет Әлінің білімін берсін, не берсе де Аллах қайырын берсін, татулықты Аллах бере берсін, ұзын ғұмыр дәулет берсін, сарқылмас ризық берсін, дастарханға береке берсін. Әумин, Аллаху акбар. Амин. Рахмет.